24-aprel kuni Astanada elimizning prezidenti Qasım-Jomart To'qayev davlat mukofotlarini topshirdi. Shu mukofot egalari ichida Zaki Purmuhammad o'g'li Kuziyev Parasat orderi bilan mukofotlandi. Shundaqla Cumhuriyetlik Uyg'ur etnomadaniyatining markazining raisi To'lqintay Abduhevil Yel birligi orderi bilan taqdirlandi. Parasatni foydalanib mukofot egalariga redaksiya nomidan muborak bo'lsin demoqchimiz. Aliyev Толкунтай Абдулхалилова, Қазақстан ұйғырлары Республикалық мәдени орталығының төрағасы. Алматы шәһәрдәге шәһәрлек дуслык өйдә Қазақстан Җумһурияте Президенты Тоқаев Қасым-Жомарт Кемелұлының Милли Құрылтайының 4-нче мәҗлесендә отыруга куйган инициативларга багышланган жыгын булып үтте. Бу жыгын Алматы шәһәре Җегет-Биши иттифакының тарафыдан оештырылып, Қазақстан уйгырларының Җумһуриятlik этномәдәният мәркәзе ва Қазақстан яшьләр иттифакы белән хәмкарлыкта үткәрелде. Жыгынга Җегет-Биши яшь вәкилләре, Қазақстан Халык Ассамблеясының әгъзалары ва җәмгыять арбаблары катнашты. Жыгынның модераторы sifatida Алматы шәһәре Җегет-Биши иттифакының рәисе, Қазақстан Халык Ассамблеясының әгъзасы Махмудҗан Мансуров иш кылды. Жыгында Қазақстан уйгырларының Җумһуриятlik этномәдәният мәркәзенең рәисе, Қазақстан Халык Ассамблеясы киңәшенең әгъзасы Толкунтай Абдулхалилов тәбрик сүз белән чыгыш кылды. Баягы октябрьтimiz altında ana tilda баягы жаны мектеп кетти. Японlar 13 yaşgacha. Немишке 13 yaşgacha? 13 yaşgacha ular. Özün tili arqılı medeniyetini, tarixini, özün kelişini, bütün nesini mınısı sınır oldu. 13 yaşdan keyin o birdekin logikini o'ylab qasımı Yaponcha o'ylaydigan bo'ldi. O Milliy Qurultayning qurilishining ahamiyati va uning Qozog'istonda ko'p sohalarning taraqqiyotiga yo'l ochib beradiganligini ta'kidladi. Shunday kuchirish jarayonida Алматы shahri jamiyatlik taraqqiyot idorasining qo'g'amlik kelishim muavinining rahbari Nalibayev Janibek Bakirovich Қазақстан уйгырларының Җумһуриятlik этномәдәният мәркәзе янында эшләп аткан Җегет-Биши киңәшенең муавин раисе, мәркәз башкармасының әгъзасы Октябрь Курбан Ниязов, Туран дөньясы җәмгыятьлек фондының рәисе Махпиров Карлин Нурдонович, Қазақстан уйгыр яшьләр иттифакының рәисе, Қазақстан Халык Ассамблеясының әгъзасы Рустам Каиров ва башкалар сүзгә чыкты. Асасый докладлардан кийин эркин микрофон тарафыда сөзелеш дәвамлашты. Жыгын катнашчылары Қазақстан Республикасының президенты Қасым-Жомарт Тоқаев тарафыдан Милли Құрылтайда отыруга коелган инициативлар буенча өз тәклифләрен берди. Ничего, вообще закрыто все. Казах балалар мне приходили, говорили, вот мы своих собирали, они даже не слушают. Каким течением они пользуются, не знаю, вообще в упор нас не видят. Где-то что-то вроде здоровый парень, драка начинается, у всех ножи пистолеты. Все, разговор. Они боятся, да, осуждения или там каких-то косых взглядов от мужчин, потому что такое тоже стереотипное мнение. Больше. Почему, когда я заходил, уже видел, там уже другие там наши тоже, тоже стоят, тоже активисты. Сегодня прошло собрание с представителями молодежных Җегет-Биши, организованное Республиканским этнокультурным центром уйгуров Казахстана, Союзом Җегет-Биши города Алматы и Союзом уйгурской молодежи Казахстана. Сегодня мы обсуждали инициативы президента Касым-Жомарта Кемелевича Тоқаева, озвученные на 4-м заседании Национального Курултая. Считаем, что мы должны поддержать главу государства в его инициативах. И как раз таки сегодня мы с молодежью обсуждали, как наша молодежь, да, вот казахстанская, в частности, представители уйгурского этноса из числа молодежи могут посодействовать развитию данных инициатив. Обсуждалось очень многое, да, там в экономической сфере, чем мы можем помочь, в научной, в культурной, спортивной. И сегодня
наши представители Жигит-Биши взяли очень многие вопросы в оборот, также договорились о предстоящих встречах, предстоящих мероприятиях, которые будем проводить в ближайшее время, включили их в общий план работы, и считаю, что такие, значит, собрания мы теперь будем проводить чаще, потому что нашу молодежь, наших общественных активистов надо направлять, чтобы они занимались именно той общественной деятельностью, которая будет полезна нашему государству. Assalamu alaikum, hürmetlik Қазақстан Өргөлдері телеканалының көрермендері. Бүгін біз мұны дондырушыда, Жарокодеке шәһәрлік дондырушыда біздің яшьларның, Алмут шәһәрінің яшьларының яш жігіт башларының жығын өткіздік. Төтенше біздің құрылтай, біздің президентіміз қатыншы біле өткен бұған іс-шаралар әмістемешеді яшьларға еткіздік. Ona deкен мұны Қазақстан ассамблеясының, халық ассамблеясының 30 жылығы шыны қана өткіздіғанның шараларының тәрлігіне мәшәді мәслихат қылдық. Жығын шында яқшы өтті. Мәні әр нахиядан 3-4 жігіт башла яшьларымыз кеп қатнышпәді. Яны мұны яшьларымыз өзлерінің пікірлеріне етіп кетті. Мәшәді бір қана ішланы биыл маңыздыған тоғырлық. Шыныңға мәшәді біздің мемаларымыз, Жұмриет мәдениет мәркезінің рәйісі Толқынтай Абдықелел шәрінің башы кетпеші мән жауапларымызды бәдіқ. Біздің планларымыз биыл 25 жылға жақ. Ол болса мана біздің ұлы қалбиет 80 жылдық. Onun için Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылығы праздникларымыз çağrılarını өткізелді атымыз. Оның да başka біздің жылда өткізіп атқан işlerimiz var. Birinci yılға балалардың күнігі бейғышлап бір çoğun futbol musabaqasını өткізіміз. Yani başka işte işlerді мәшәді yaşlar біле мәслихат қылдық. Шығын шындақ мәзмұнлық яқшы өтті. Деп ойлаймын, бүгінгі жиын кепеген әмізге, яшыларымызға кепеген мемалағым көп рахмет. 2025 жылның 16 апрель күні Алматы шәһәрдә Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жыллыгы мөнәсәбәте белән алаһида мукафатлаш мәрасимы булып үтте. Бу мәрасимдә уйгыр җәмгыяте ва мәдәниятның тараҡҡиятыга салмаҡлы хәс ҡушып килеп аткан бер катар тонылган ҡарындашларыбыз Әбейдулла Амҗапаров, Махмудҗан Мансуров, Сәнәм Биширова, Мизангүл Агамисимова, Яр Мөхәммәд Кабиров, Октябрь Ҡурбан Ниязов, Мәсимҗан Вильямов, Имит Тохтасон, Қазақстан Уйғур Яшлар Иттифақының рәисе, Қазақстан Халқы Ассамблеясының әзасы Рустам Каиров ва Бәхтияр Исмаилов мукафатланды. Медаль Қазақстан Җөмһүриятенең президенты Касым-Жомарт Токаевның имзасы белән рәсмиленеп, Алматы шәһәре хакимы Ирбулат Тусаев тарафыдан шәхсән тапшырылды. Председатель общественного объединения Союз жителей города Алматы. Апрель күні халықаралық Уйғур Пен Центрінің хисап сайламы жығыны болып өтті. Көп жыл башқұрып әмгек қылып келіп атқан ұстазларымыз Қайсар Өзген ва Хамид Хамраев башқа қарындашларымызды ұсынды. Пен клуб президенті болып Англиядегі қарындашымыз халқымыздың жанкүйері Әзиз Айса сайланды. Мен Қайсар әбіді тәби Уйғур Пенге нұрғын көп қызметлерді қылды, тәртіп қошты. Мен рахмет етімен. Ve şundaqla özüm hem ettim, Uygurlarning abadiy мәңгі әзасы болып қалман деп etdi. Генерал секретар болып, жанкүйер акларымыздың бірі Алишер Халилов болып сайланды. Қайсар Озғыл президентіміз өзінің орнында қасада бір тәкліп шығарды. Ижра комитетінің рәйісі болып, Рәссам Хакимжан Гулиев болып сайланды. Merkezde Ahri Prezidenti
Kayseri'de şundan bir toxtamlı kelse. Muşu kişileri karışılıklar olsa korkutarsa, olmasa muş kararını alsa. Kayseri'ye acı namlı olsun mu bir versek. Çünkü bir yerde karşılığı yok, şu taleple şuna buluyor. Bana bak. Жыгын ахырда шайыр Абдуғапур Құтлықовның тәкліби авазға қойылып, көп санлық әзаланың авазы білән Қайсар Осмонға пәхри президент атығы берілді. Meydançı bolğanda şu başlayan işte ahırı çıkarsanlar yaxşı болады. Başlap koyup, endi bunu şart birisi ötküzüp bir, o sizde tecrübe topladıkça, yani 30 yıl ötse, onun için kim var kim yok olur. Bu vatan davası okun, bu yuvası münasebetlik işte bu. Ay doktorun işinden kan işi emez değil bu. Bunu fıkar kimiga ötünüp birersiz. Birisiga tavsiya qildim, yana birisiga tavsiya qilib bo'yicha men uyda vaqt chiqarmay qoldim, uni kechirim so'rayman. Kechki tavsiya qildim, ilimiz qabul qilib o'zi kirdi. Qabrni o'zim shart desi bo'ladi, hamda Uyghur ayol yozuvchilar huquqini qo'llashda bizdagi Uyghur shoirimiz ham bizdagi temning. Assalomu alaykum, bizning YouTube ko'rarmanlari. Bugungi kunda biz uchun xo'shallik xabar. Angliya elidan o'zimizning qarindoshi Aziz akamiz kelib turdi. Aziz aka, assalomu alaykum. Sizni ko'rganimga bek xursandman. Aziz aka, o'zingiz to'g'riliq bizning ko'rarmanlarga qisqacha aytib bersangiz. Va alaykum assalom. Bu yerda yoshlarimizni ko'rib xush bo'ldim. Ben gerçi 15-20 yıldan bu yana her yılı Kazakistan'a Almatı'ya kelip turgan bolsamı, bahar fəslində kelişmə nasip olmaptıken, bu yıl bahar fəslində kelip şundaq hoş buldum. Almatı şəhəri şundaq çıraylı, həmmeye yap-yeşil güççək pürkengen, şundaq pakiz, taңar tağlar körüp durdu, üstü qarqaplap turgan, havası şundaq sap, şundaq hoş buldum. Ben Angliyadan kelişim. Ben 20 neçə yıldan bu yan şu Angliyada yaşap kelyapman, London şəhərində. Ben özüm şu vətənimizdəki Aqsu vilayətindəki Şayar nahiyəsində doğulğan. 1991 yılı Ürümçidə universitet bitəgəndən keyin 99 yılın axırında ben şu Angliyaya ketken. Şu yerda yaşab, xizmat qilib kelyapman. Hozirgi vaqtda men shu 10 necha yil bo'ldi, 2010 yildan buyon London universitet tarmog'idagi Afrika va Sharqshunoslik institutida tadqiqotchi bo'lib ishlab kelyapman va shundaqla 2011 yıldan bu yan xalqaro qalamkashlar Uyg'ur jamiyati yani Pan Club'niki idora heyet a'zosi va bosh sekretar bo'lib xizmat qilib keldim. Hozirga qadar men ham o'zim shoir desam bo'ladi. Ham o'zim yozuvchi. Har vaqt yozib turman. Xalqimizniki xizmatini qilish meniki xo'shalliqim. 20 yillik hayot mushtaq o'tib ketdi. Almatı şəhərdəki teatr səhnəsində Uyğur xalqının uluq yazğıcısı, məşhur dramaturg və millətpərvər Ziya Səmədinin to'lg'an kuniga bag'ishlangan 110 yillik munosabati bilan xatirikeşlik o'tkazildi. Bu mazkur xatirikeşlik yazğıcının ijodiy mirosini eslash, uning qoldirgan vataniy sezgisi bilan yo'riqlangan asarlarini alohida eslash maqsadida uyushtirildi. Keşlikka Uyg'ur ziyolilari, san'atkorlar, ustozlar ve yaş o'quvchilar qatnashdi. Samadi degende mening esimga G'ayib Musref tushib, Sabit Muxan tushib, yana Abu Al-Jafarlar tushib. Bular qanday do'st edi. Bir-biri qadrlaydi, aloqamdan saladi. Өйткені Ziyada Samadi Keşlik mezmunida Ziya Səmədi'nin hayati ve icadi faoliyati haqida eslatmalar aytildi. Uning asarlaridan parchalar o'qildi. Shunday G'irib va Sanam, Ana, Sir o'xshash pyesalardan sahnalik ko'rinishlar o'rinlandi.
Хамраев Расул Тейіпчан оғлы. Алматы шәһәрдегі техника-экономикалық алақа yolları колледжінің 3-ші курс студенті, Алматы шәһри білім башқармасының вә Алматы шәһри акиматының қолышы білән өткізілген WorldSkills Алматы 3 күнге созылған кәсіби махарат чемпионатыға электромонтажный работа комбинациясы бойынша қатнашып, 300 ошық қатнаш 2-ші орын егіліп, Алматы шәһри хакимі орынбасарының дипломи вә 100 000 теңгелік ақшалай сертификат білән мукафатланды. Олимпиадаға жалғастырамыз электромонтаж жұмыстары. Расул Хамраев, Алматы техникалық экономикалық қатынас жолдары колледжі. Туғал қошеметтеріңіз болсын. жылының апрель айында Чунжу Есетке нахиялік мәдениет үйді Uyghur нахиялік Uyghur этно-мәдениет мәркезінің үйіштірші білән Гүл татси мұқам маусыда рақабәтлік мұсабықы үйіштірілді. Тәдбірдің ичіліш мәрасымыда Uyghur нахиясының хакими Бота Серік қызы елеусіз ва қатнашқышығаны қызғын тәбрикләп, бұқыл тәшәббүсләрнең милли мәдениетімізді риважландырыш ва яшь авлатны тәрбиелештікі ролini алахиды тәкитледі. Хаким өз сөзді Uyghur халқы түркі дүниясыдығы мұхим орынға игі милләт сүпсіде бай мәдәниет вә сәннәт мұрасларыны әвлаттан әвлатқа аманат қылып келуатлығыны атап өтті. Мұсабықының ақырда қатнашқышыла вә михмалла пағалатыны үйіштірған Арлен Османов рәхбәрлігідегі Uyghur нахиялік Uyghur этно-мәдениет мәркізінің әзаларға өз міннәттарлығыны білдірді. Шуны алахиды тәкіштіләш керек ки, ақырқы жыллада мұқам сәнетігі бағылық еліп берілатқан мәхсус шыланы алахиды тылға еліш керек. Көкшүшүр Uyghur халқының дәстүрлік мейрими. Алматы viloyati Жамбыл нахиясында Uyghur этно-мәдәни берләшмәсенең оештырышы белән Көкшүшүр мейрими үткәрелде. Бу чарага нахия хакимының орынбасары Әдилбек Камбарулы катнашты. Мәрьям җарыянда Uyghur халқының мәдәнияте ва милли таамлардан махсус күргәзмә оештырылып, Көкшүшүр мейримінің тарихыга тохылып, әнәнә ва урп-әдәтләрне күстүрүш оештырылды. Milletler arasındaki dostluğunu müstehkemlep, birliğimizni küçeytidığını ispatlaydı. Tepten maçtaki son kosulan al her bizim Kazakistan'ımızda жақсылық olsun, tinçlik olsun. Әйтеуір Аян Кадымовның ориясы. Бұл Көкшүшүр мейірмен барлық жағынан былайша айтқанда қандасы болып кетті ғой. Қанша қазақтымыздың сендерге берді келіп бұл. Келген бақар мейірмен мұбарак болсын. Қазақстан Халық Ассамблеясының 30 жылында биыл шunu мейірменнен тәбриклеген келдім. Бүгінгі күлікті біз Абдықаров Рахметжан акымыз білен ұшыршып тұрмыз. Рахметжан акымыздың ижадиетіде чоң қошаллық Лейлі Мәжнүн топлымысы чықты. Акам ошы топлымы тоғырлық қысқыша етіп бәсіңіз. Рахмет. Бұл кітапның асасы мұхаббет тоғырлық. Muhabbet o oylab kaldı buralar. Muhabbet jigit kızın arası tikil emez. Muhabbet bu ata anağa, vatenge ve tabiat kimi muhabbet. Şu misralarını şu şiirde üzerinden köngülden çıkan ilham kelgende şu şiirlerini mesnevi türüde şu kitapka izah kıldım. Bu kitap mening dastlabki kitobim deb hisoblayman. Boshqa matbuotlarda biroz chiqqan bilan bu birinchi qaytim chiqyapti. Buningga ulush qo'shgan shu Mir nashriyati mana Alisher Fukumizning itiga cho'ng rahmat aytaman va buning bilan to'xtab qoldi deb o'ylamayman. Yana bir kitoblarim chiqishi endi umid qilaman.
Rahmat aka, sizga ijodiyat yo'lingizga texmi bundan cho'ng utuqlar tilayman. Rahmat.